Биыл атақты батыр Талғат Бегелдинов пен Мәншүк Мәметованың туғанына 100 жыл толып отыр. Олар қаһарман ерліктің ерекше үлгісін көрсетті. Облыс орталығында Республикалық генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен ер есімі ел есінде атты салтанатты шара өтті. Кеңес одағының батыры Мәншүк Мәметова мен Кеңес одағының екі мәрте батыры Талғат Бегелдиновтың туғанына 100 жыл толып отыр. Қазақ ұландары ерліктің ерекше үлгісін көрсетіп кетті. Соғыс кезінде авиация генерал-майоры Талғат Бегелдинов мінген ұшақты жау жағы қара ажал деп те атаған. Қаһарман батыр аспаннан дәлдікпен соққан оқтан пойыз, эшелон, танктерді, зенит зеңбірегін және жау жағындағы басқа да маңызды нысандарды жойған. Батырларымызды ұмытпауымыз керек. Өткен тарихымызды ұмытпауымыз керек, жас балдарды қазір үйретуіміз керек, қиын уақыт болып жатыр, оны бәріміз де түсінеміз. Жүрегімізде патриоттық болса, әрбір Қазақстан елді ойласа, бәрі орнына келеді деп ойлаймыз, жаңа Қазақстан болады, оған бәріміз сенеміз. Қазақтың қаһарман қызы Мәншүк Мәметоваға батыр атағы 1944 жылы 1 наурыз күні берілген. Өрімдей жас қыз 1942 жылы қанды майданға сұранып, өзі аттанады. Қазақтың қайсар қызы Мәншүк Мәметова қанды майданда жау қолынан қаза тапты. Іс-шараның мақсаты жастарға біздің батырларымыздың кеңес одағының батырларының ерліктерін дәріптеу және де жастар ешқашанда өз батырларын ұмытпасын деген. Біз сондай оймен насихаттап жатырмыз. Шара барысында батырлардың рухына тағзым етіп, ерліктері жайында айтылды. Сондай-ақ өскелең ұрпаққа әскери патриоттық тәрбие беру тұрғысында сіңірген еңбегі үшін мерейтойлық төс белгілер табыс етілді. Кейіннен шара концерттік бағдарламаға ұласты. Әйгерім Тоқпанқызы, Ерлан Омашев, Ертіс Ақпарат.